Сүлеймен Демирел атындағы университеттің оқытушысы, араб, түрік, ағылшын, өзбек тілінде ән шырқайтын талантты ғалым Гүлмира Бекенова. Мен Гүлмира Бекенова Сатыбалды қызы, Түркістан облысы, Кентау қаласының тумасымын. Көп балалы отбасында дүниеге келгенмін. СДУ университетінде ғалым, ұстаз болып қызмет етемін. Табиғатты қорғау, су тазалау әдістерін зерттеп жүрген ғалыммын. Мені алғаш рет музыка мектебіне жетелеп ертіп барған әкем Бекенов Сатыбалды менің ән айтқанымды қатты жақсы көретін. Анам, аяулы ұстаз Аманкүл Дүйсенова, жасымнан мені өнерге, ғылымға және әдебиетке баулыды. Содан болар, жас кезімнен әнші болумен қатар ұстаз болуды да армандаппын. Қазіргі күні осы екі саланы бірге алып жүрмін. Нью Йорктың Колумбия университетінде және Біріккен Ұлттар Ұйымының жиынында өнер көрсеттім.